Мемлекет басшысы тапсырған ауқымды инфрақұрылымдық жобалар Қостанай облысында қалай іске асырылуда? Өңірге жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасы премьер-министрінің кеңесшісі келді. Ермек Маржықпаев облыс орталығында және Рудный қаласында бірқатар нысандарды аралады. Қостанайда 3 магистралды жылу жүйесін реконструкциялау жүріп жатыр. Соның бірі ТМ-20 жылу магистралы. Оны қайта жөндеу үшін бюджеттен 699 миллион теңге бөлінген. Қазіргі уақытта 550 жылу құбыры демонтаждалды дейді мамандар. Ал толық жұмыс осы аптаның аяғы аяқталады. Ермек Маржықпаев алдымен осы жылу электр орталығын аралады. Осы жылу трассасына 72 жаңа пәтерлік және тұрғын үй орналасқан болатын. Біз оларды балама желі арқылы жылумен қамтамасыз еттік. Қазіргі уақытта жылу құбырының 100 метрін төсеу қалды. Жеткізуші материалды аздап кешіктіргендіктен кідіріс болды. Қазір 21 бригада жұмыс істеп жатыр. Дүйсенбіге дейін бәрі дайын болады. Қостанай жылу энергетикалық компаниясы 1998 жылы салынған. Мұнда қала тұрғындарын жылумен қамтамасыз ететін 3 ірі, 13 шағын қазандықтар орналасқан. Кәсіпорын 96 адамды жұмыспен қамтып отыр. Бүгінгі күні компания тек республикалық бюджеттен ғана емес, өз есебінен де жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. На сегодняшний день здесь был выполнен ряд ремонтов. Кәсіпорынның өз қаражаты есебінен бірнеше жөндеу жұмыстары жүзеге асты. Бұл жұмыстарға демволжская жүйесінің жөндеуі, цехтың құбырларды жөндеу, су деңгейін бақылау аппаратының және демволжская құбырларының капиталын жөндеу жатады. Ал бюджет қаражаты есебінен КВГ 50-ге капиталды жөндеу жасалды. Қосымша құрылыс жұмыстары ретінде бөліктік трансформаторлар салынуда. Бұл жоба жылу маусымына әсер етпейді. Мұнан соң премьер-министр кеңесшісі Рудный қаласына жол тартты. Кенді қаланың жылу маусымына дайындық деңгейімен танысты. 2 жыл ішінде барлық жылу жүйелерін жөндеп алған бұл нысан жылыту маусымына сақадай сай. Біз 100% дайынбыз. 2 жыл ішінде 13 шақырым жаңа құбыр төселді. Биыл тарифтер бойынша есеп жүргіздік. Бұл үшін 500 миллион теңге бөлінді. Магистралдық желілердің бастапқы тозуы 61% болатын. Қазір 31% болды. Бізде 36 шақырым магистралдық желілер болды. Оның 24 километрін ауыстырдық. Өткен жыл магистралдық желілерде 48 авария болды. Қазір тек 5 авария бар. Біз авариялар санын 10 есе азайттық. Енді біз негізінен жергілікті желілерге өтеміз. Олар әзірше көп қиындық тудырмайды. Сондай-ақ үкімет кеңесшісі ССКОБ байқау алаңымен танысты. Онда темір рудасын өндіру үдерісінің жұмыс жүйесін көрді. Министр өкілі металлургия саласына ғана емес, газ және соған байланысты салаларға да оң әсер ететін ыстық брикеттелген темір өндіретін зауыт салу жобасына зер салды. Ермек Маржықпаевтың жұмыс сапары салынып жатқан жаңа мектептерді тексерумен аяқталды. Жайлы мектеп бағдарламасы аясында Қостанай ауданының Заречный ауылында және Қостанай қаласының Береке шағын ауданында салынып жатқан заманауи оқу орындарының құрылысымен танысты. Жұмыстың аяқталуын ұзаққа созып жатқан мердігерлерге үкімет кеңесшісі уақыт салғырттықты көтермейтінін ескертті. Мектеп құрылысы неге ұзақ уақытқа созылып кетті? Әкім келісімшартты алып тастап, өздеріне қолайлы уақытта аяқтасын деді. Солай емес пе? Сіз келісім жасағанда кепілдік берген болатынсыз. Неліктен созып жатырсыздар? Оқушылар күтіп отыр. Президенттің тапсырмасы. Бір аптадан соң қар түседі. Осы аптада үлгеріңіздер. Премьер-министр кеңесшісі іс-сапар соңында Горняк хоккей командасының кәсіби хоккей лигасының қатысушы тобының дайындық барысын бақылады. Аружан Арманқызы, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.